Бірінші тоқсан бойынша жиынтық бағалау тапсырмалары үлгі ретінде берілген 5-ші сынып Қазақстан тарихы пәні бойынша. Көп жауап нұсқаларының бір жауапты таңдап белгілеңіз дейді. Тест түрінде берілген әр сұраққа жауап береміз. Адамзат тарихы дамуының ең алғашқы кезеңі. Қола дәуірі, темір дәуірі, рулық тайпалық кезең, тас дәуірі, андронов кезеңі. Адамзат тарихы дамуының ең алғашқы кезеңі тас дәуірінен басталады. Тас дәуірінің палеолит қамтитын кезеңі. Біздің заманымызға дейінгі 12-5 жыл, 5-3 мың жыл бұрын, 175 ғасырлар, 75-20 ғасырлар, 2500 000, 12 000 жыл. Бұл жерде тас дәуірінің қамтитын кезеңі 2500 000, 12 000 жыл. Келесі сұрақ. Қоғамда алғашқы ең ірі еңбек бөлінісін тоғызған жағдай. Терімшілдіктің дамуы және нәтижесінде егіншілік пен мал шаруашылығы болып бөліну, тобырдың қалыптасуы нәтижесінде, темірді пайдалану нәтижесінде, аңшылықтың пайда болуы нәтижесінде. Қоғамда алғашқы ең ірі еңбек бөлінісін тоғызған жағдай егіншілік пен мал шаруашылығы болып бөліну. Төртінші сұрақ. 1938 жылы Өзбекстаннан неандерталдық баланың сүйегі табылғанын көр. Шақпақ қата, арыстанды, бөрі қазған, шабақты, тесік тас. 1938 жылы Өзбекстаннан неандерталдық баланың сүйегі табылғанын көр. Тесік тас. Бесінші сұрақ. Жамбыл облысындағы 5000-ға жуық тас құралдар табылған тұрақтар. Арыстанды шақпағата, тесік тас, семіз бұғы, атасу, пенки, қарасу, сексеуіл, бөрі қазған, шабақты. Жамбыл облысындағы 5000-ға жуық тас құралдар табылған тұрақтар. Бөрі қазған, шабақты. Қыш құмыралар заманы деп аталатын дәуір. Кейінгі палеолит, мезолит, энеолит, неолит, қола дәуірі. Қыш құмыралар заманы деп аталатын дәуір неолит. Келесі сұраққа өтейік, 7-ші сұрақ. Кескін картадағы санымен берілген ескерткіштерді анықтаңыз. Жауабын арнайы жауап кестесіне жазыңыз. Жалпы біздің картамыз берілген, сонда нөмірленген ескерткіштер бар, соларды анықтауымыз керек. Бірінші кесінде, нөмір бұл бізде Шымкент облысында жатыр, сондықтан бұл жерді көруге болады, бірден естеріңізге арыстан түсуі мүмкін. Келесі екіншіге қарай, бұл бізде шығысқа қарай орналасқан, бұл ескерткіш шүлбі. Үшінші ескерткішке қарасақ, мына бізде Балқаш көлі, содан сәл оңға қаратай жатыр. Бұл бізде Майбұлақ ескерткіші болып табылады. Төртінші ескерткіш еліміздің, яғни мына біздің картамыз ғой, солтүстігінде орналасқан, сондықтан бұл бізде Ботай. Және бесінші картаның батысында орналасқан ескерткіш, бұл ескерткіш бізде Шақпағата. Яғни мына кестеге барлығын толтырып шығуымыз қажет. Арыстанды, Майбұлақ, Ботай және Шақпағата. Міне 7-ші сұрақтың жауаптары. 8-ші сұрақ. Кестені толтырыңыз дейді. Мәдениет атауы
Коронавирус таралу аймаған мәдениеттің өзінің ерекшелігі. Биағаз Дәндібай мәдениеті Андронов мәдениеті. Хронологиясы жалпы Андронов мәдениеті. Бұл біздің заманымызға дейінгі 15-17 ғасырлар. Таралу аймағы Қазақстанның батысының басқа аймақтарының барлығында таралу. Мәдениеттің өзіндік ерекшелігі бұлардың қоныстары көбіне өзен маңында орналасқан. Биғазы Дәндібай мәдениеті. Бұл 13-ші ғасырларда болған. Және ол орталық Қазақстанда болған. Сонымен қатар мәдениеті жабайы түйенің қолған үйретілгені дәлел. Жабайы түйенің қолға үйретілгені дәлел. Енді келесі соңғы сұрағымыз, 9-ші сұрақ. Бұл жерде алғашқы адамдар табынған заттардың кемінде үшеуін көрсетіңіз дейді. Адамдар жалпы көп нәрсеге табынған, ең бастылары ол негізінен көбіне күнге табынған. Сонымен қатар ай мен жұлдызға табынған. Және сонымен қатар отқа да табынған. Тағы да басқа үлгілер болса, нұсқалар болса, өздеріңіз жазсаңыздар болады. Кез келген қабылданады. Мен өзімнің есіме түскендерді жазып шықтым. Бүгінде барлығы 5-ші сынып бойынша Қазақстан тарихынан 9 тапсырма берілген барлық сұрақтарға толығымен жауап бердік. Үлгермей жатқан жерлеріңіз болса, видеоны паузаға қосып қойып қарап алсаңыздар болады. Барлық сұрақтар толығымен көрсетілген. Егер видеоны лайк басып, комментарий қалдырыңыздар және міндетті түрде видеомен достарыңыздан бөлісе отырыңыздар.